Енді былай қыласыңдар қазір. Бағана афишада ескерттім. Сиаршатты оқымаймыз. Мына кітаптан кішкене академиялық 2 күн текст оқымасақ болмайды. Не үшін? Себебі сіздің біз қазір осы уақытқа шейін Құдай санмасын 20 неше күн миыңыздың да солып қалған сол жақ шарына жұмыс істедік. Яғни миыңыздың сол жақ бөлігіне жұмыс істедік. Сізге мына құндылықтарды, рухани құндылықтарды символмен бердік, қисса форматында бердік. Оны рахаттанып тыңдадың. И керісінше болуы мүмкін, оң жағын бөлігі. Қазір ұмытып отырмын қай жағы екенін. Яғни миыңыздың оң жағы таза академиялық форматта қабылдайды, рационалды түрде ақпаратты, бір жағы символ түрінде қабылдайды. Енді миың оң жағында, сол жағында қатар іске қоспасаң, онда проблема шығады. Енді қазір біздің заманда адамдардың бәрі рационализмге, логикаға тісімен жабысып жатып алды дағыны, тек қана көзге көрінген нәрсеге сенетін, тек қана лабораторияда зерттелінген бір аспаптарға, саймандарға ізі түсіп көрінген заттарға ғана сенетін болды дағыны, бірақ мынандай көңілмен сезетін нәрселерге сенбей қойды ғой. Соның кесірінен уақыт өте келе ол қуыс кеуде деген экзистенциал вакуум деген жаңа ауру туғызтағыны, оның өмірі фрустрацияға ұшырап, яғни оның өмірін біріктіріп тұрған бір көзге көрінбейтін, бұрынғы гректер логос деп атаған, қазақтар мән деп атаған, болмаса құранда хикмет деп келген нәрседен айырылды, көз жасып қалыпты. Енді өзінің өмірін қай жаққа бағыттарын білмейді. Енді біз ол жағына жақсы жұмыс істеді, біраз көкіректеріңіз құндылыққа толды, біраз әңгімелерді тыңдадыңыздар, құрманың қиссасы бар, киіктің қиссасы бар, бәрі. Алланың мейірім шафағатын пайғамбар арқылы көрсету үшін әртүрлі сюжеттерді, драмаларды ойнатып сіздерді алып келді. Бірақ енді бұл да өзінің шегінен шығып кетсе, магараки, яғни сен академиялық жағын өшіріп тастап, тек қана аңызбен ертегімен ойнайтын болсаң, онда бір күн надандыққа тағы ұрынып қаласың. Сондықтан енді қайтадан балансқа келтіру үшін бүгін енді мұздай текстер оқимыз. Яғни академик ғалымдардың, профессорлардың жазғанын оқимыз. Сол кезде миыңыз кішкене реттеліп қалады. Солай болу үшін сіз не істейсіз қазір? Так, сіз енді былай қыласыз. Қасыңыздағы отырған әйеліңіздің я күйеуіңіздің телефонын аласыз, я балаңыздың, қызыңыздың. Сүйтесіз дағыны, ана неге Play Market-ке кіресіз да, ана Құран кезет деген приложениені сақ еткізіп көшіріп аласыз телефоныңызға. Қазір осы. Сосын мына оқып келе жатамыз ғой біз тексті. Пәлен сүренің пәлен аятына былай деп тәпсір беріпті, көр жіберіңдерші деген кезде, сендер де өздерің менімен бірге жағаласып, менімен емес, мына профессормен жағаласып, бұл енді марқұм болып кеткен, әруағы ырза болсын. Ілесіп отырасыздар. Яғни келтірілген дәлелдерді, аяттарды бәріміз, мен де, сіздер де бірге жүріп отырамыз. Ахлы рай форматымен дейсіз ғой дейді. Студия Тұмар айтады. Света апай ахлы рай, ахлы хадис деген ішіп алған, Құдайға шүкір, ясауи феноменнен. Ол теман қағып отыр. Кеше ауылдастарға осы кітап туралы күйеуіміз екеуміз айтып едік, бізге бәрі біртүрлі қарап, кішкене қуып кеткен жоқсыңдар ма деп күліп жіберді дейді. Смеется тот, кто смеется последним деген. Олар сізге күліп жатыр ма? Жоқ, ертең қартайғаннан кейін сіз оларға күлесіз бе, алжып қалған кезде әлі драма әлі қызған жоқ та, әлі спектакль енді басталды. Ханзада пақырда біра жер қиратып қойтқан екен ғой. Сөйтіндер, кімнің мүмкіндігі бар, қастарында отырған кісінің телефонын алындар да, сат еткізіп,
Kur'an.kz деп чыгат приложение. Ой, эң астындагы көк сыякты. Мисилдесең мындай. Сосын сол приложениемен жүрүп отурабыз. Энди казакчага кайсы аударса да атасына рахмет. Өтө жакшы аударып, энди обалы не керек? Тилин өтө жугумду кылган. Так, 3 минуттан кийин баштайбыз. Не істейін, сендерге жақпаса курткам шешіп тастап отырайын ба? Өзім жаурасам да, или отыра берейін ба? Бір түрлі шешіп тастасаңдар, шешіп бір сағат дірілдеп отырамыз енді, көгеріп сазарып бозарып. Болды. Жок, бул анын аудармасы эмес. Буну ошо соңгу 10 жылда пайда болгон мамандар аударган. Тили өтө жатык. Керемет аударган. Бирок жаксы. Отыра беріңіз, дұрыс болды. Кеше бим қонаққа кеткен. Сол айтқан, мен жоқта егер ауырып қалатын болсам, айтпады деме деп. Егер Quran.kz деп латынша жазасыңдар ғой енді. Сол кезде мынандай болып шығады ма? О. Көкті көрдіңдер ма? iOS'ның қасында тұр ғой, iOS'ның қасында. Так что, осыдан суық тиіп егер ауырып қалатын болсам, би маямайды сендерді. Жандарын шығарады. Кеттік онда. Енді бұл жерде сіздер қазір мынандай жағдайда боласыздар. Мына енді Құранды 1400 жыл бойы адамдар тәпсірлей беріп, әр өзінің заманына байланысты әр аятты алып, мынау мияға қарай тартқылап, әр өзінің тарихатынан қайлап кеткендер бар, жаңағы өзінің масхабынан қайлап кеткендер бар. Сүйт тартқылап, бұл тарам болып кетеді тағыны, Құранның тәпсірі көбейіп кетеді ғой енді. Содан енді ол көбейіп 21-ші ғасырдың адамдарына келген кезде сіздердің менің де сіздің де миыңыз бәріміздің миымыз атала болып кетеді. Сөйтті сіздер қазір мынандай пікірді көп естисіздер ма? Анау былай деп айтады, мынау былай деп айтады. Білмейсің кімнің етегінен ұстау керек екенін. Осы күн бәрі білгіш болып кетті ғой дейді ғой. Сонда проблема бұлардың да басынан өткен. 60-шы, 70-шы, 80-шы жылдар. Бұл енді 88-шы жылы қайтыс болды ғой. Содан кейін бұл тұраттағыны мынандай метод қолданады. Жігіттер наған келісейді дейді. Біз енді 20-шы ғасырдың соңында отырмыз. Енді бір 20 жылдан кейін біз 15 жылдан кейін жағы 21-шы ғасырға аяқ басамыз. Енді келесі ғасырдың адамдары адасып, шатасып, Құранның ішіне кірген кезде әркімнің өзіне ыңғайлап алған тәпсіріне түсіп қалып, өмірін далаға жағып жібермес үшін, иман таппақ түгіл вообще тентіреп кетпес үшін, кейін мұсылмандарға біз дұрыс жол көрсету үшін давайте былай келісейік дейді. Құран егер шынымен де сондай құдіретті мұғжиза Алланың уахи болатын болса, ол өзінің идеясын өзі дәлелдеп тұру керек. Яғни сырттан мынандай нәтиже айтқысы келіп жатыр ғой деп қосымша тағы бір әңгімені тыққаламаңдар дейді. Себебі тура Шәкәрімнің айтқандай ғой, жаңағы тәпсірші деген атақ бар, қарсы айтсаң ол да қақақтар. Анығын таппай айтылған тәпсірде талай шатақ бар, сол ой жатамен адасқан дейді. Көрдің ба міне, тәпсірші деген атақ бар, қарсы айтсаң молда қақақтар. Анығын таппай айтылған тәпсірде талай шатақ бар, ой жатамен адасқан. Яғни адамдар ұра беретін болған жаңдай. Сондықтан жаңағы
Ақылыңа билет деп дәлел айтқан Құраннан табылады талай аят. Ақылына билетпеген пенде хайван бола десем де бола қойма сөзім ағат. Жар нұрдан жарылған күн жоқ болмас, бетіне перде жапса неше қабат. Адасып нұрлай атқа жағып тұтат, сол қатерін түзеткен ғалымдар көп, соның сөзін оқысам боламын шат деп келетіндер бар емес пе? Сол сияқты тура біздің Шәкәрім атамыз қалай басын қатырса, яғни Құранды оқиын десең, оқи алмайсың. Не үшін оқи алмайсың? Сен оған дейін миллион тәпсір оқып тастайды. Миллион молда ана жерге, ол бидебатыр деп манипуляция жасап отыр ана жерден. Енді не істейді? Мына дәуде академия ғалымдар шығады да айтады. Былай қыламыз дейді. Мына ортада болған тәпсіршілер бәрін шығатырмдар уақытша. Керек кезде шақырам. Қазір біз мынандай состояниеге түсеміз дейді. 7-ші ғасырда біз отырмыз. И саған Құран келіп түсті. Әлі ортада ешқандай тәпсірші, мәпсірші жоқ. Енді саған не айтқысы келіп тұр? Сен қазір отырсың. Сен енді ешқандай ешкімнің ақылын керек қылмайсың. Өзіңнің ақылың бар. Құран келді дағы саған сөйлеп тұр. Не түсіндіргісі келіп атыр саған? Не айтқысы келіп атыр саған? Қай жаққа жүр дейді? Дұрыс пен оңды қалай айыр деп атыр саған? Өмірің күйіп кетпес үшін, өмірің жанып кетпес үшін, қартайған кезде өкініп қалмас үшін, өмірім далаға кетті, баянсыз нәрсеге салып жібердім мен, бекер болды деп, орын толмас өкінішке ұрынбас үшін саған не айтқысы келіп атыр? Деп бұлар сондай немен кіреді. Сөйтеді тағыны, дәл қазір енді сіздер де мына тыңдап отырған кездеріңізде мынандай состояниеде отыруларыңыз керек. Енді шынын айтайын, бұл жерде бұл эфирге өзінің ақылына, өзінің жүрегінің қуатына сенетін ақ жүрек адамдар ғана тыңдаған жақсы бұны. Ақ жүрек емессің ба? Қыңыр, қырсық, қисық, жаңдай алға қарай сүйресе артқа қарай жүретін қодық мінез, жаңдай ит мінез біреу болатын болсаң, саған бұл жерде отырып, бұны тыңдап, уақытыңды кетіріп, түкке керек жоқ. Бұл жерде енді, болды енді, өзімнің бүкіл салмақты күшті өзімнің ақылыма саламын, өзімнің жүрегіме саламын, жүрегіммен ақылымның қуаты тартқан жерге дейін түсінуге тырысамын, дейтін интеллектуал адамдар ғана кіреді енді оған. Ал тек қана біреудің жетегінде жүріп, тек қана біреудің айтқанымен жүріп тұрып, тек қана қит етсе жаңағы ұстаз мақтарына телефон соғып, ұстаз бейтсен дұрыс па, ұстаз бейтсен дұрыс па дей беретін адамдар бұл жерден ештеңе де ала алмайды. Сондай тәртіп қойған бұлар. Мынандай болып шығу керек. Сондықтан иә, Алла санамызды ашсын деп дұға қылып отырасыз енді. Сондықтан сіз қазір енді былайша айтқанда Құранмен жекпе-жек шығасыз ғой, өзіңіз келесіз. Қолыңызға қазақшасын аласыз. Шаман келе ма, арабшасын да оқы. Шаман келе ма, астында орысшасы отыр. Орысшасын да оқы. Орысша жақсы түсінемін дейтін болсаң, қазақша жақсы түсінемін, қазақша оқы. Түбірінен ұрам дейтін болсаң, түбірінен ұр. Не десең о де, сен қазір осы жердегі саған негізгі айтқысы келген, негізгі сенің өміріңе шамшырақ болып жанып тұратын идеяларды енді алуға тұрсас. Бісміллә рахман рахим, Құдай қуат берсін, енді көрейік. Кітаптың авторы Фазул Рахман, Пакистанда туып өскен, Лондонда оқыған. Пакистанда молдалар түртпектеп күн бермей өлтіруге айналғаннан кейін амалдың жоғынан Чикагоға кетіп
ömrünün sonuna deyin osumen küresip ketti. Енді шынымен де бұның позициясы, подходтары біздің Шәкәрі атамызға өте қатты ұқсайды. Бидейді. The Quran is a document. Quran деген бұл сондай қасиетті бір құжат. That is squarely aimed at man. Яғни Quran нысанаға тек қана адамды, адамның болмысын ғана алады. Болмысын ғана алады. Яғни Құран қарама-қарсында адамның болмысы тұр. Адамның болмысы іші толған құпия, іші толған сыр, іші мың миллион түсініксіз бір сезімдер мен ақпараттардың бір қайнаватқан жері, бір импульстардың өмірге келді. Өмірін қалай пайдалану керек, қайда жұмсау керек екенін білмейді. Алдында енді Құран тұр. Тоқта сасыла қас қатырамыз. Бұл өмірді шоколад қып, бұна өмірден кәмпит жасап шығарамыз деп қарсында Құран тұр. Бірақ қандай шарты бар енді ана? Мына жаққа өтудің. Енді ары қарай кетеді. Indeed, шындығында it calls itself Құран өзін өзі guidance for mankind. Яғни мен адамзатқа бір жетектеушімін. Адамды жетекке алатын бір сондай бір жолбасшымын. Yet, the term Allah, the proper name for God, occurs well over 2,500 times in the Quran. Енді Алланың Құранда дейді, 2500-ден аса аты әр жерде кездеседі дейді. Still, бірақ сонда да дейді, бұл Құран деген нәрсе. Is no treatise about God and His nature, deyit. Bul, sen de bit oyla kalmandar, deyit. Bul, Kudaydın tabiqat menen, Kudaydın zatına, bu masa Kudaydın özüne qatısı bir zilmi traktat ekin de qabılda kalmandar, onda qaz qatayga tüsesinde, deyit. Bul, sağan tül qatıp tur kazır, deyit. Seni jetekke kürçök pöt ilet tağını, sen onu jarqa qaray tartat kazır, deyit. Sonuqtan bunun işinden, sen дәлелізді кетқан ма дейді. Сен жетекке қалай жүремін деп солай қарап ойлана берем дейді. His existence for the Quran is strictly functional. He is the creator and sustainer of the universe and of man. Бұл Құдайдың existence, бар болулығы дейді. Яғни Құдайдың болмысы. Бұл дейді strictly functional. Непосредственно функциональный бір істеп бір қайнап бір тіршіліктердің бәрін жүргізіп гүрілдетіп дүрілдетіп тұрған бір толассыз қайнап тұрған бір энергияның көзі сияқты. He is the creator, ол жаратушы and sustainer of the universe. Ол мына ғаламды 18 мың ғаламның бәрін жаратады және оны құлатпай ұстап тұрады. And of man. Және адам да солай. And particularly the giver of guidance for man and who jars man. Individual and collectively meets out to him the merciful justice. Енді осы жаратып, ғаламды жаратып, адамды жаратып, енді оны дейді адамға хидаят береді дейді. Яғни мына жолды ұстан, осымен жүріп өтсең, мына өмірден бір шоколад жасауға болады. Who judges man it? Бірақ бұл адамды дейді, соттайды дейді. Ерте. Өлгеннен кейін ғой енді. Яғни есеп қисап болады. Жаратып, ішкізіп, жегізіп, сені қамтамасыз етіп, бекіңе жер қойып қарап отырмайды. Яғни берілген уақыттың, берілген өмірдің, берілген денсаулықтың, ағайын тума-туыс, қанша артықшылықтар, нығметтерің болды, соған сәйкес бұның сұрауы болады. Мына берілген заттар қайда кетті деген. Жеке де сұрайды керек болса, ұжыммен де сұрайды. Сөйтіп өзінің дейді, мейірім махаббатқа толы өзінің мынау тергеуін алады дейді. Енді қызықты қара дейді. This merciful justice it. Осы бір не, рахметке толы оның осы сұраққа алуы дейді. Has often been represented as justice tempered with mercy by modern writers.
But as we shall soon see, order creatively sustains guidance, justice, and mercy fully interpenetrate in the Quran concept of God as an organic unity. Енді қазіргі модерн нелер айтады дейді. Құдайдың мына жағы адамды соттаған кезінде дейді, сонда жұмсартып оған рахман сифатын қосып, оны дейді, сонда бір жеңілдетіп қойған сияқты қабылдайды дейді. Бірақ біз енді қарап отырмыз дейді. Біз енді мына Құран аяттарын біздің зерттеуіміз бойынша дейді. Әңгіме ретінде болу керек дейді. Orderly creativity, яғни бірінші ол Құдайдың рахметімен жаратылу керек. Sustenance, яғни оны ұстап тұру керек, үнемі ризық беріп, құлап қалмауын, қирап қалмауын, төгіліп қалмауын, шашылып қалмауын, үнемі өзінің бар болулық қасиетін үзіп алмай ұстап тұру үшін оған ауа керек, оған су керек, тамақ керек, тағы басқа қажетті тіршілігін құлатпай ұстап тұратын заттарды беріп тұру керек. Guidance, енді адамды былай жүр, былай жүр, мынау дұрыс, мынау дұрыс емес, тоқтайды, тоқтайды, қа бүлдіресің деп жетекке де алатын оның рахман бір сифаты, рахметі және бар. Justice және әділдігі де бар. And mercy fully interpreted in the Quran concept of God as God. Оның осының бәрін сен Құранда алып қарайтын болсаң дейді. Осы Құдай туралы осы концепцияның бәрін біріктіретін болсаң дейді. Осының бәрі бірігіп бір азап болып қалады дейді. Бұл жерде нені айтып отыр? Яғни Алланың әділдігін айтты ғой жаңа сотталған кезде ол сондай әділ, бірақ оның әділдігіне жаңағыдай рахметі, мейірім махаббаты көбірек араласқандағын оны жұмсартып жіберген деп келді ғой. Бұлар айтады тоқтай тұрыңдар дейді. Үйтіп бірден жаңағыдай жеңіл жағына қарай қашуға тырыспаңдар дейді. Бұны не үшін айтып отқанын білесіздер ма? Себебі өзімен күресуге қабілетті болып тұрса да өзінің бойындағы ит мінезімен, кесір мінезімен, өзінің бойындағы аморальностармен күресуге күші жетіп тұрса да, бірақ кайфуша өмірінен шықпау үшін Алла Тағала шексіз мейірім дейді ғой, Алла Тағала шексіз рахман дейді ғой, құлдарының бәрін кешет дейді ғой деген бір сылтау сақ еткізіп тауып алатын болса, болды, бітті. Осы кайфушасымен кете береді. Мынау не сен басыңды істей ма, өмірдің бәрін құрттың, мына бұлыққа баттың ғой сен десең, ол саған сөйтіп айтуы мүмкін. Сондықтан айтады, тоқтай тұрыңдар дейді. Үйтіп бірденнен ана жағына секірмен дейді. Бірінші басынан бастап дұрыстап түсейік дейді. Реттеп алайықшы бірінші дейді. Құдайдың рахмет деген не екенін содан кейін көреміз дейді. In the immediate impression from a cursory reading of the Quran is that of the infinite majesty of God and His equally infinite mercy. Although many of us and scholars have debated the Quran, God is a concentrated pure power, even as a brute power, indeed as a capricious tyrant. На Құранды дейді тереңдемей ат үсті оқи салады ғой дейді. На біздің көбінесе дейді, на еуропалық ғалымдардың көбі ұрынатын дейді. Солар оқып алады тағын дейді, мына мұсылмандардың құдайынан білмеймін мен бұның қай жерінде рахман бар екенін дейді. Неге десе, олар Құрандағы Құдайдың қатысты сипатталған зат не бар емес пе? Құдайдың сипаттарын білмеймін енді, мынандай Құдай, рахман Құдай, азаптаушы Құдай, соттайтын Құдай деген сияқты. Солардың бәрін алған кезде ретін қоя алмайды. Ретін қоя алмағанның кесірінен дейді, ол жерде дейді, ол бір сондай көзсіз бір күш қуат. Және ол қуат өте бір жестокий, қатыгез. Және бір капричес тиран дейді, бір капризный тиран сияқты дейді жаңағыдай. Ешқандай бір жөн жоқ, жөсіқ жоқ, қалаған адамын тозаққа лақтырады, өз қалаған адамын хидаят береді. Ешқандай бір ортада бір рационалды бір тәртіп жоқ, өзі ойына негесе соны істеп отырған бір құдай деп ұрады енді олар дейді. Солай дейді, жоқ дейді, жігіттер сендердікі қате, сендер Құранға кіре алмадыңдар деп тұр енді бұл жерде айтайын дегені. Давайте былай кірейік деп жатыр. The Quran, of course, speaks of God in so many different contexts and so frequently that unless all the statements are interiorized into a total mental picture,
Without as far as possible the interference of any subjective and wishful thinking, it would be extremely difficult, if not outright impossible, to do justice to the Quranic concept of God. Әңгіме былай болсын жігіттер дейді. Құранда Құдайдың сифаттарына қатысты, яғни Құдай адаммен қалай істесе, Құдайдың адаммен арасында қарым-қатынас қалай құрылып атыр деген кезінде дейді. Бәрінің құрайтын жеріне білесің бе дейді. Мынау контекст, яғни тұтас текстті алып, сөйтіп сол тұтас оқып, сол тұтас текстің ішіне Құдайдың сифаттары шашырап түсті ғой әрқайсы әр жерге. Әр жерде әртүрлі оқиға байланысты сөйлеп жатыр. Сонда дейді, нағыз ғалым болсаң сен дейді, егер Құранның қойнауына түсіп, соның ішінен бір Құранның ішінен бір рухани бір інжу маржан алып шығып, бүкіл халықты ағартатын болсаң, онда аяттарды қырқып алып дейді, жеке-жеке бүйтпейді. Соны өзіңнің дейді субъективный понятияңа қарай, өзің субъективті түсінігі ұғымыңа қарай подгон жасама дейді. Сендікі әділетсіздік дейді. Тұтас ал картинан дейді. Сүйттағыны Құдайдың Алла тағаланың сөйлеген жердегі мәлімдемелерінің бәрін әр жерден үз-үз қиып алып өзің бүйтіп, ыңғайыңа қарай бұрып жібермей, бәрін ретімен жөнімен қояйық дейді. Егер бәрі бір картинаны ішіне алып келіп, пазл құраған сияқты құрайтын болса, онда бірнеңе шығады. Ал енді сен wishful thinking, wishful thinking деген сөз өзіңнің өзіңнің ішіңде өзің жақсы көретін бір ой бар, ол ойды бір және ол қате болуы мүмкін. Ішіңде қате ойды біреу келіп сенің үстіңнен бір үлкен ақиқатке бұрып сенің қате субъективті ойыңды бұчынша талқандап жіберетін болса, сенің көңілің басылып қалады, езіліп қалады. Ол саған шындықты сүймейтін, шындықты іздемейтін адамдарға бұл ауыр тиеді. Себебі ол өзінің шындығынан айырылып қалады, өтірік, жалған, далбаса, қолдан құрап алған шындығынан. Енді ол Құранды оқыған кезде өзінің ішіндегі мына жерде бір Құдай бір капризін болып көрінсе екен, Құдай бір тиран болып көрінсе екен, Құдай бас көз жоқ адамдар тозаққа лақтыра беретін бір көзсіз күштің иесі болса екен деп ішінен сондай аят таба қалса, бәсе бұндай Құдай кімге керек деп лақтырып діннен кері шегіну үшін wishful thinking өзінің ішіндегі қате ойын анаңша тауып алуға тырысып отырады дейді. Бұлай болмайды жігіттер дейді. Ондай подходты онда мусорға лақтырасыңдар дейді. Сондықтан егер сендер дейді әсіресе енді европалықтарға тіл қатып тұр ғой, енді бұл енді өзінің оппоненттерінен Оксфордта оқып отыр ғой, бұл енді өзі болмаса кейін Америкаға барды. Сол Европа мен Америкадағы Құранды сынағыш Құранға жаңағыдай мінтаққыштарға бұл айтып жатыр. Жігіттер, сендер бірінші өзіңнің ішіңдегі өзіңнің жаңағы әртүрлі кітаптардан құрап алған шындығымды мына Құраннан қазір таба аламын деп сонымен кірме. Мақұл ма дейді. Давайте былай келісейік дейді. Барлық картинаны бір жерге жинайық дейді. Пазлды жинайық дейді. Сонда ғана біз әділ қарақылды қақ жаратын, ешқандай адамға қиянат жасамайтын, барлық құлларын істеген ісіне сәйкес сауабын да азабын да бөліп беретін әділетті Құдайды оп-оңай шығарып аламыз дейді. Сонымен кетті бұл әңгіме. First, ең әуел дейді. Why God at all? Вообще зачем Құдай дейді? Қазір ғалымда сөйтіп айтады дейді. Не осы Құдай темасын көтере бересіңдер? Болды ғой, 21-ші ғасыр болды. Ғылымның ғасыры болды. Why not let nature and the whole contents and the processes stand on their own without bringing a higher being? Айналайындар осы мына жаратылған табиғатты, айналадағы табиғатты өзінің заңдарымен, өзінің дамып жатқан процесімен, өзімен өзін жеке қойып, Құдайды әкеп осыған тықпаламай-ақ, кірістірмей-ақ, сол табиғатты бетімен қойып, Құдайды бір шетке ысырып, осыны ғылыммен зерттеп, осының ішінен бір жаңалықтар тауып, содан бір сүйсініп, рахаттанып, Нобель сыйлығын алып жүрсек болмай ма? Осыны әкеп Құдайды тықпалай бересіңдер, ертең проблема шығады осы. Дейді олар бұған. Which only complicates reality.
Бұл сенің алып келіп отырған құдайың дейді, реальністі айналадағы шындықтардың бәрін complicates, күрделендіріп жібереді дейді. Ешқандай пайдасы жоқ мұның дейді. Puts an unnecessary burden on both man's intellect and his soul. Енді осылардың бәрі өзің ойлашы, осы нәрселердің бәрін құдай ұғымына келіп сала берсең, сосын біз оған ойлансақ дейді. Бұл мәңгі құпия сыры ашылмайтын нәрсе. Е, бұл unnecessary burden дейді. Бұл керегі жоқ тасты арқалап алған сияқты нәрсе ғой дейді. Адамның интеллектісіне және оның жан дүниесіне сен бір түкке пайдасы жоқ жүкті артып қоясың дейді. And the Quran calls this, Quran өзіне дейді бағында, belief in and awareness of the unseen дейді. Яғни, ғайып, көрінбейтін нәрсеге сенесің, және сен соны саналы түрде сезіп тұратын жағдайға дейін жетесің. Көрдің ба? Яғни, юминуна бил ғайып дейді. Бірінші, сен осы адамның бас көзіне көрінбейтін абсолюттік болмыстың бар екеніне иман келтіресің. İman getirdin, bol deyip kolunda kap tağı getirmeysin. Sonday ağır intelektuallık bir maydanga sen kiresin. Okuysun, tokuysun, ölüp kalajızaysın. Bükül kışkuatında sarka jımsaysın sen buğam. Jene awareness of unseen. Sen sonday jağdayga jetuwin kereksin. Sol gayiptağı körünbeytin närseni sen sanal türde aql oyumun bükül botum bitim bolmusunun julun jükeğinmen sezip tura alatın jağdayga dein sen kötürülüwin kereksin deyin. Süytöt tağını satırlatıp pälen bay ayatı beret. Ol ayatta sizlere kereği jok, bärim şatsamız. God's existence can be brought home to those who care to reflect it. So that it not only ceases to be an irrational or unreasonable belief, but becomes the master truth. Әй, өтірді да осы. Осы сөйлеуім үшін ғана тұрсында кітап оқуға болады. Құдайдың болмысы, құдайдың барлығы, құдайдың бар болулығы, existence сүйту алайығы. Бұл қалай саған күмәнсіз шындық болып көңіліңе қонады дейді, сен болмысыңа сіңет дейді. Who care to reflect it? Those who care to reflect. Бұл терең ойланатын адамдарға ғана дейді. Ал өте терең ойланып толғанамайтын болсаң, тек жұрттың айтқанымен жүре беретін, әр жерден дайын һәм жұтуға жеңіл, сырты жылтырақ, ойлануға мұрша бермейтін, Және өзіңде сен ойлануға еріп отырып біреу мынандай ғой деп бір далбаса бір сырты жылтыраған бір компьютерге жылтырақ компьютердің қағазына оратылған бір нәрсені уды беретін болса, соны ойланбай жұта беретін болсаң, I am terribly sorry. Саған бұл нығмет, бұл бақыт нәсіп болмайды дейді. Who care to reflect? Ана толғанған кезде ойды қопарып жүре. Бар ғылымның түп атасы сау ақылмен ойлану деп сосын шәкәрім келеді бұл жерден. Көрдің бе ана? Ақыл құсы адаспай аспандаса, ғаламда нәрсе болмас көзден таса, жеті қат жерден оңай басқыш болып, аршыға қол жетеді қармаласа. Жұрттың бәрі мендей жер табар еді, терең ой, сау ақылмен шамаласа. Тас еткізді ғой. Міне, Фазыл Рахман бүй деді, шәкәрім астынан апперкот берді, құлағын. Егер дәл осы шәкәр матаның сияқты ойланатын болсаң, онда дейді, not only ceases to be an irrational дейді, or unreasonable дейді, онда саған дейді, дейрационал, және көрінбейтін, өтірік сияқты болып көрініп тұрған бұл болмыс, Бұл өзінің бейрационал күйін жоғалтады. Яғни, Алла тағала деген не деген кезде иррационалды деп тұрдың ғой дейді. Сен терең ойланып, ал ойдың езісіне айналған кезінде, бір нәрсені ұстаған кезінде, болды, бітті. Құдай иррационал қалпына шығады дағыны, рационал формасына ауысады. Яғни, сен үшін бәрі түсінікті болады.
Және becomes the master truth. Бұл сенің нағыз уже мастер. Сенің бойыңдағы бір тұрақты көрініп тұратын бір ақиқатқа айналады. Сондықтан бұрынғы ескі қазақтар бізге дейін, яғни 20-шы ғасырдың басына дейін, ақылып кеткенге дейін, олар шынымен де осындай иррационал, яғни бейрационал құдайды ойланып, толғанып, түнмен ұйықтамай өзін қинап-қинап өзінің болмысына сіңіріп алғандар, олар бір ақиқаттың айнасы ретінде жүреді. Сен ол кезде ол адамдарды көрген кезде олармен сен дін жайлы, құдай жайлы әзілдесіп, қалжыңдасып, қалай болса солай сөйлей алмайсың. Пәленше хазірет келе жатыр, марал ишан келе жатыр, мәшүрсіп келе жатыр деген кезде сен аяқ қолын қалсылдап, дірілдеп сөйлей алмай қаласың ол кезде, көшеге шыға алмай қаласың. This is the task of the Quran, дейді. Мен Құранның саған қойған міндеті де осы. If the task is accomplished, everything has been accomplished. Егер осы ғайыпта тұрған, бейрационал, ақылға қонымсыз болып тұрған құдайды терең ойланумен, сау ақылдың күшімен жүріп, сақ еткіз бойыңа бір сіңіріп алып, сенің бойыңнан Құдайдың құдіреті көрінетін болса, бітті дейді. Everything has been accomplished. Барлық шаруа шешілді деген сөз. Яғни, уәжетті, уәйін уәжетті, уәжетті күлі шәйін бол. Яғни, мен таппан кезде бәрін табасың, бәрін табылды. If not, егер бұл жерден қате бассаң, егер бұл міндетті орындай алмай қалсаң, nothing or ever has been achieved. Onda senin ömrün dalağa gitti. Senin ömrünün sonunda sen bir nəsəni bitirdim bu adam deyib heç sənə айта алмаймыз енді. Себебі сенің Құдаймен ісің болған жоқ дейді. Былайша айтқанда Құдайдың болмысынан сенің бойыңа бір ұшқын да дарыған жоқ деген ғой енді. But in order to achieve this, енді сіздер мынандай сұрақ мазалады ғой. Бәріңіз шошып кеттіңіздер ғой менен бастап. Ойбай, сонда енді Құдайдың болмысынан біз ешқандай үлес алмасақ, Құдайдың затынан ештеңе алмасақ, сонда біз түк бітірмеген болып есептелсек, ертең өлетін кезде біз не боламыз енді? Деп шошып кеттік қой енді. Біз не істейміз енді? Мен де қорқып отырмын қазір. Тоқтайтырында дейді, шартын айтам бәз дейді. Енді бұл денгейге жету үшін, бұл міндетті орындау үшін, students, дәруштер, ізденіштер, also must do something. Сізде, менде істеуге бір жұмыс бар. Яғни, бұл Құранға, бұл ілімге келмес бұрын бір шартты орындап алуымыз керек. If they do not, they cannot be called students at all. Егер бұл бірінші шартты орындамайтын болса, ол дәруш вообще тасбақада бітірген жоқ дейді. Ол дымбылықта бітірген жоқ. It is therefore not an extraordinary or unreasonable or superior order to demand. Бір қызығы бұл бірінші шарты дейді. Құранға кірердің алдындағы дейді. Бұл бір экстраординарный, unreasonable, ақылға қонбайтын, сен істей алмайтын талап емес дейді. Яғни, кез келген адам істей алатын шарт қою керек, Алла Тағала, егер әділдігі болатын болса. Құранды қойды, маның ішінде сенің болмысыңды тәңірлік әлемге қарай нұрмен, жарықпен тартып кететін таңға жайып бір қазыналар әлемі жатыр дейді. Кірсең, ұттың, мына өмірден бәрін алдында кеттің дейді. Бірақ кірудің бір шарты бар деп. Бәріміз тағы шошып кеттік. Ойбай, не айтады екен деп. Қазір тұра тұр біреу келді, есікті ашайын. Тұз
Так, бәрін қорқып отсыңдар ма? Не шарт қояды екен, не шарт қояды екен деп қалсыдап саспаңдар. Тура біздің жиренше шешем мен қара шаштың екеуінің арасындағы диалог сияқты нәрсе бұл. Бір жол бар алыс, алыста болса жақын, бір жол бар жақын, жақында болса алыс. Бір шарт өте оңай, оңай да болса өте қиын, бір шарт өте қиын, қиын да болса өте оңай. Ал шартты оқимыз, дайындалыңдар, құлақ қалмаңдар. The student, бұл әне студент дейді, біз енді дәрі үштеп аламыз мұны. Сіз ғой енді студент. Must listen to what the Quran has to say. Ол Құранның не айтқысы келетіне бірінші құлағын тұрсын дейді. Who is humble before the unseen and brings with him a heart such that it can respond. Сөйтті дағыны Мән хәшиер рахмана абитіндер. Лайғыңдар. Жаға Құрандарына кірімдерді 50-33 дегенді 50-ші сүреге барасын. Сөйттағыны былай қарай листатеттағыны 33 деген аятты баспасан. Мән хәшиер рахмана бел ғайби ва жаа бі қалби мунип дейді. Яғни бұл Бұл Рахманның алдында, яғни, өте humble, сен топырақ болып тұрың керексін. Және ол не алып келу көрігі жерге дейді. Бе қалби мұниіп деген сөз, Құранға кірердің алдында тәкап бар, ішкімді мойындамайтын, өзіңден басқаны көрмейтін, кібір, Әдесе мәдеп отыратын, салғасып қалған жүрекпен бара алмайсың дейді. Сенің жүрегің Құранға келе жатқан дейді. Ол сынық мінезді иілген момын жүрекпен қарай келесің дейді. Ама бүйтіп. Қобыражылан құсап отырған мен енді болмайды дейді жігіттер. Так, екіншісі, it is a reminder to him who has a heart and surrenders his, her ears in witnessing. Енді дәл сол 50-ші сүренің 37-ші аятын жіберді. Яғни, инна фи зәлика ла зикра лиман кана лаху қалбун әуэл қассамға вауа шәйид. Яғни, бұл Құранның ішіндегі әнжу Маржан, дұр, гауһар, жарық, нұр, не бар ішінен шығатын? Соның бәрі таза жүрек, яғни тәңір жолы ақ жүрек, сайтан деген қияны. Ақ жүректі ертерек, ескер дағы қыла деп, деп бұл аятты шәкәр тағы да қазақша аударып тастады. Болмаса абайға салсақ, іштегі кірді қашырсаң, түседі хақтың сәулесі. Жүректің көзі ашылса, адамзаттың хикмет кеудесі болды енді ол. Сондықтан өзіңнің бойыңда кекшілдік, әдесе мәдегіш, мынандай өзіңнің бойыңда мынандай надан мінездер тұрғанда, мен лично өзім ешкімге бірінші болып тиіспеймін. Бірақ тисхен адамды айымайын деген сияқты искусственны қолдан жасап алған надан мінез құлықтарым бар ғой жаңдай.
Сосын өзіңде жоқ әділдікті біреуден талап еткісі кеп тұратын. Олармен бірге бір қиын сапарға, алыс сапарға шықпас үшін олардың бойындағы бір міндерді теріп отыратын, сол арқылы өзіңнің жа кайфушаңа қарай секіріп кететін, сондай 200 стандартты ойнайтын құбылмалы жүрегің тұрған кезде мияға кіру бесполезен дейді. Үші бармай қойында болды дейді. Так. Енді қызықты қара. Such verses are everywhere дейді. Нанда аятта дейгесет дейді. These people are as though they are being called from a long distance дейді. Енді жаңа ғана мы жерде бір жаңағы мұхлистер айтты. Міні керемет мына жазды. Көрмесе де Рахманға бар ықыласымен тағзым етіп, одан шын именген һәм үнемі Аллаға бет алған һәм мойынсынған жүрекпен келген әрбір жанға бұйырады деді. Ана атасына рахмет. Мына дәруіштің ана аятты дереу тапты дағы ма? О, шүбәсіз бұнда сезімтал жүрегі барға немесе құлақ салып әзір болғанға бір үгіт бар деп екіншісін меруерт жазды. Міне осы шарт орындалмай, яғни өзіңнің ішіңдегі іштарлық, көралмастық, бақталастық, мақтаншақтық, риякерлік деген заттарды кесір, кібір, қырсық жөнсіз айтылған кезде міндетті түрде орап өтіп оның жаңдай бір соны кекетіп мұқататын жағынан айналып кеп соғатын мінезіңді тоқтатпайынша, сол ит мінезіңді жүрегіңнен өзің ысырып шығарып тастамайынша Құран және оның ішінде қазына мәңгі бақи саған ашылмай тұра береді. Болды. Сол қалады. И сен надан болып өлесің. Қараңғылыққа бата бересің. Ол туралы айтады қазір мынау келеді. Осының бәрі ізбен ақ келе жатыр. Бірінші шарттан бастап түстім мынау. Сондықтан сіздер қазақ болып туғандарыңызға өте бір қуануларыңыз керек. Аллаға бір мінәжат етіп шүкіршілік қылуларыңыз керек. Себебі мынаның айтып отқан сөздерінің бәрін келтіргендерін бәріміз сарт, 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 шәкәрім, абай, ессәуи деп сырдың жыраулары, маңғыстаудың жыраулары деп тарс, тарс, тарс қойып тастап отырдық. И бұл сіздердің сенімдеріңізді нығайтып, көкіректеріңізді кеңітіп, күшейтіп отыр уже. Сіздерде шанс өте жоғары деген сөз. Ал мұндай артында бэкграунд дейді ғой, яғни spiritual background, артында бұндай рухани тәжірибесі, діни тәжірибесі, ата бабаларынан қалған бір рухани мирасы жоқ халыққа барып айтатын болсаң, осы түсіндіруге тура келеді. Ал қазақтарға тез-тез-тез-тез түсіндіресің. Не үшін? Себебі бэкграунд. Осы жерде отырған әрбір үшінші я екінші дәруіштің атасы я бабасы міндетті түрде осы ілімнен хабардар болған адамдар. Енді осындай бэкграунд базаның үстінде отырып кім болса соның уағызын тыңдап Құраннан алшақтап иманнан кетіп қалу деген білмеймін мен бұл великое поражение, великий позор, позор века. Қараш қалай айттым мынау. Енді 41-де 44-ті келтірдім мынау. 41-де 44 не деді? Неде айттық жаңалды, е? Бір кісілер ауызы шырғы бардықтағыны осы сияр шәріптегі қызық әңгімелерді айтып ек, бәрі бізді күлді деді. Соны айтып атыр. Сен оларға барып үгіт насихат қылсаң дейді, жігіттер, өміріміз босқа өтіп атыр, мына өмір дұрыс емес, мына өмірді пайдалануымыз керек, мынаны дұрыс руслаға бұрайық, мына бос сөз, бос әңгіме, мына аморальный анекдоттар, мына эротический әңгімелердің бәрі бізді дұрыс қартайтпайды. Біз құймыз түптің түбінде. Келіңдер, мынандай әңгімені айтайық десең, аналардың құлағына бұл әңгіме талып алыстан бүйтіп, гүңгір-гүңгір-гүңгір-гүңгір етіп, талып естіліп атқан сияқты болып келеді дейді. Иет, енді тәртібі солай шығар. Может, Құдай сөйтіп алыстан сөйлегеннен кейін, ғайыптан тіл қатқаннан кейін, оған бұл шындықтар гүңгір-гүңгір-гүңгір етіп, құмығып, тұншығып жететін шығар деп ойлайын десең дейді. Мына аятты қарайын дейді.
We created man and we know what the negative whisperings of his mind are and we are nearer to him than his jugular vein. Biz adamga şeytanın senin nefsinin ne sıvırlap ne koyğan bärin dalgasında esip turmuz. Biz senin kürä tamırından da jaqınbız degen jağı Kaf suresindegi 50-nji surenin 16-njı ayatını tağı koydu. Endi özün oylap qara. Kuday sağa söylep jatır e. Ey kullarım, men senderge dal kastarında senderden birge gazır presence, присутствовать etip turmun. İşimdegi özümnin kapırız nafsın sağan ne narsen sıbırlasa da men estip, ey koy dep kurysın dep tur kasında misalga. Al bırak men senderge kure tamırlarından da jakın turmun deyip. Осындай жақын дистанциядан тұрып тіл қатқан Құдайдың ақиқаты не үшін жаңағы адамдарға ол алыстан талып үзіліп-үзіліп естіледі. Демек, адамның мына биологиялық құлағына құлық қатып қалған кезінде қалай естімейтін болса гүңгір-гүңгір етіп дұрыс. Демек, оның жүрегінің ішіндегі рухани құлағына да bir sonday kuluk katıp kaldı degen söz. Yani onu ran deyip ataydı. Kelle bale rana ala kulubi mekanı yaksibun. Olardın deyip bar yani kolga sürgen, dorbalarına salgan cağı, tapkan olcaları mını mını mını. Kur'an olar için cağı ayrı kömeski gelip deydi. Olar özlerine kaşık cirden ın katılgan dayı deydi. 41-44. Mını Gülnur Kazırt'ın zaltı tars etkiz ayatı koya koydu. Karış, izben kalay ademi gelecektir. Demek, gap mesele Kudaydın distansiyasında yemes bu kaldı. Demek, bükül problemi ne olsa sonu talgama işip jep, şamadan tıs köp küldüretin programmalarda kürüverip WhatsApp'larınızda kışkantay kazakşa orşa prikoldar kelema. Bar televizörde koşu. Zaman keşke deyin. Öner gramdarı, pelenşi, tügünçü, ana pelenşi, ertis, tügünçü, ertis. Şamadan tıs limitin aspekti ol uşu. Jumuska barasın. Bos söz, bos ängime. Bastıktın lübimçigim. Kimdi kim ösürüp atır, kimdin artında kim tur. Eş yerden sen manevr jasay almaysın. Бәрі осы артық мәнсіз мағынас ақпараттардың бәрі кіріп жағдай күмәнді тамақ қайырып осы өрден желінген біздің еркектердің де жағда ойының құлағына құлық қатып қалған не үшін ондай себебі шамадан тыс қатын құмар болып кетті яғни олардың сексуалды кайфтары өзінің лимитіне давно асып кетті деген сөз. Осының бәрі жиналып келді дағыны жүректің құлағына отырды. Енді күре тамырдан да саған жақын Алла тіл қатқан кезінде саған құмығы естілетін болып қалды дейді. Міне, ғалым адам деген нағыз осындай болу керек. Көріңдер ма? Алдыңғы опаңа түсіне қоятын қиссамен киіктің қиссасы, ананың қиссасы, нанның қиссасы, құрманың қиссасы, анау ұшты, айдақар ұшып келді, сосын былай болды деген жеңіл қабылдап отырады қоңыр қалды рахаттан. Ол дұрыс, оны біраз алдық. Енді алдыдағыны академиктер, сен академик алаңға шақыр деді. Бергел, ақыр күшті екесің ғой, мынаны да бір көрен деп. Қара, ақылыңа қалай уже нагрузка түсіп кетті уже. Енді эфирден шығып кетейін десең, қасындағы адамдардан ұялып, амал жоқ, оны дәкенсе тыңдауға көндігіп отырсың. Кете алмайсың. Тыңдайсың. So near and yet so far дейді. Бағанаға айтылған әңгіме келді. Құдай сондай жақын, жақын бойла тұра, сондай алыс дейді. The problem is not how to make man come to believe by giving lengthy and intricate theological proofs of God's existence. Ey айналайындар дейді. Проблема дейді. Құдайдың бар екеніне дейді.
Sen deyip uzun sonar deydi. Bir teologiyalı dälildir alıp gelip deyip. O bişaranı kıynap sendiru de emes deyip. Bu ne degen söz? Adamdardı yani putyovka, jeñil putyovkamen bitip jürgen la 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 jürgen biriwdi. Uağız ayt, aytıp Kudaydın bar ekeni dälildip Mekkege arzan putyovkamen alıp barıp eştiñe tüsünbeytin eşkandai ruhani dayındığı jok, eşkandai Kur'an'dan hadisten habarı jok adamdı kağbağın aylandırıp basına hijab kiygizip fotoğa türüp mınan pälençede musulman boldı degen propagandın eştiñende şeşbeyt degen söz. Tükke paydası jok onun. Sen bolmaytın närsemen aynalısıp atsın deydi. Ol koğamğa da paydası jok, sağan da paydası jok. Erten sen ölgenden keyin de sen la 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 deyip jürttin uağızmen barıp ana bir tük tüsünbey aynalıp kelgenden eştiñe alamaysın sen degen söz. Theological proofs deyip. Bak biz nemen aynalısımız gereken deyip. How to shake him into belief by drawing his attention to certain obvious facts and turning these facts into reminders of God. Eyes, bizdinki deyip, ananın deyide, adamın sönüp kalan sanasını silkilep silkilep deyip. Oyatıp onu deyip, onun nazarın deyip, buna әуелден бар болып тұрған, өзіне жақын тұрған, Құдайды көрсетіп тұрған, obvious facts, көзге ұрып тұрған фактілерге оның назарын аудару. Е, қараса, көзің соқырма, мына алдындағы затқа қарасайш. Яғни, бірінші оны ойландыру дейді. Бас сал оны дейді, бишарам дейді, давай, мұсылман боласың ба, мамайтын ба, ертең ақиретте сен білесің ба, тозаққа келесің ба, бұл, намаз оқы бұл. Мен білмеймін, болмаса бізге үй оқи бер, үйреніп кетесің. Тоқта, тоқта. Есің дұрыс па сен? Оның жүрегінде мың миллион ауру толып жатыр. Hence the Quran time and again calls itself a reminder or the reminder. Сондықтан да Kur'an özün deyip, önemi atağan kezinde, yani eske salışı, esine türüşü degen atpen beri oturadı sağan deyip. The main points in this ceaseless, tremendous thrust for reminding man are that everything said God is contingent upon God, including the entirety of nature, which is has metaphysical and moral aspect. That God, with all his might and glory, is essentially all the merciful God, and that both these aspects necessarily entail a proper relationship between God and man, relationship of servant and servant, and consequently also a proper relationship between man and man did. Енді бұның негізгі барып тірелетін жері бұл бізге қайта-қайта ойланбай іс қылма, тоқта-тоқта, тереңнен толға деп бір машина стремленияға қарай бізді тоқтаусыз жіберген кезде дейді. Мына үш нәрсені бірінші реттеп алайықшы дейді. Үш нәрсені біліп алайық дейді. Бірінші білуге тиісті нәрсе. Everything except God is contingent upon God. Құдайдан басқа нәрсенің бәрі Құдайға тәуелді. Тек қана, яғни кез келген бар зат, кез келген бар зат өзінің бар қалпын ұстап тұру үшін
міндетті түрде мәңгі бақи бар болып тұратын бір абсолютті барлықтан алып тұру керек қарызға. Яғни ГЭС-тен трансформатор арқылы свет алған сияқты. Егер мәңгі бақи тоқтаусыз әуелден бар, бас аяғы жоқ тұра беретін бір центрден бір барлықтан со жақтан сен де өзіңнің барлығыңды қарызға алып бар болып көрініп тұруын керексің дегені. Яғни Алла Тағала ғана өзінің барлығын ұстап тұру үшін біреуге тәуелді емес. Соттан мына сіздерге көп қойылатын ананы кім жаратты? Алла жаратты. Мынаны кім жаратты? Алла жаратты. Жақсы, бәрін біреу жаратты ғой. Енді логика бойынша Алланы өзің кім жаратты деген сұрақ жалпы дін философиясында ол күлкілі сұраққа жатады. Оған түпте оған ешкім оқ дей күшті логикалық жағына мат қойдың деп айтпайды. Себебі Алланы кім жаратса, сол Алла деп кете береді. Яғни ол бәрі ана оны жаратты, оны жаратты, оны кім жаратты, оны пәленше, онда сол Алла. Жоқ, оны пәленше, онда сол Алла. Кете береді. Ең соңғы бір жігі бар ол тірелу керек. Себебі ол жоқтан шыға алмайды. Міндетті түрде бір нәрсе мәңгі бақи бар болып тұру керек. Бар заттан кейін барып, уақытша барлықтар ұшу керек ана жаққа қарай. Сондықтан Алланы кім жаратты деген сұрақ өте күлкілі сұрақ. Сондықтан уәджибул уджуд дейді оны. Оны міндетті болмыс, необходимый сущность дейді оны. Бір және бар, дұрыс айтады. Притом, бұл Алладан басқа барлық барлықтар деді қолына, заттар, болмыстар. Мынаның да бар болып, мынау да бір болмыс барлық. Мынау да бір болмыс барлық. Мынау да бір болмыс барлық бәрі Алла Тағаланың құдіретіменен осы натура ретінде бізге беріліп сосын ақыл ой күшімізбен ары қарап бұның бәрін натурадан культура жасап культивация жасап шығарып жатырмыз. Енді бұдан бөлек мына заттардан бөлек дейді metaphysical and moral aspects дейді. Яғни metaphysical, яғни бізге көрінбейтін физиканың артында ар жағында тұрған жын дейсің ба, әруақ дейсің ба, періште дейсің ба, тағы не бар біз білмейтін. Әділдік, махаббат, ар ұят, өкініш, яғни абстракция, дерексіз зат есімдер, болмыстар. Бәр, махаббатың да, әділдігің де, ар ұятың да, бәрі Құдайға тәуелді. Құдай бар болса, бар. Алла Тағаланың болмысы жоқ болса, бұның біреуі жоқ. Міндетті түрде бұл заттар болу үшін центрде, орталықта, мәңгі бақи бар болып тұрған орталықта әділдік деген нәрсе болмыс ретінде тұрады. Жердегі адам әділдікті талап қылған кезде сол әділдіктің иесі, сол әділдікті жаратқан және соны талап етуші негізгі қожайын Құдаймен екеуінің арасында бір рухани байланыс орнау керек. Сол жақтан аласың, сенің болмысыңа сіңеді, сен таратасың, басқа адамдарға қарап, пәленше біздің өте әділетті адам қарақылды қағыр деп айтады. Егер мына жақтан абсолютті болмыстан берілмейтін болса, ол адам ондай деңгейге дейін өзін көтере алмайды. That God with all his might and glory is essentially an all merciful God. Екіншісі дейді, бұл өзінің сондай күшімен, қуатымен, атақ даңқымен дейді. Essentially all merciful God. Осындай қуатты болып тұрып, осыншама құдіреттің егесі болып тұрып, essentially дейді. Оның негізгі өзегінде дейді, Рахман деген сифаты бар дейді. Шынымен де дейді, қарап отырсаң, сондай бәр махаббатпен жақсы көріп, мейірім шафағатына бөлейтін негізгі өзегі. Не үшін бұны айтып атыр? Басында айтты, бұның Европадағы біздің жаңағы ориенталистер, білгіштер, Құранды оқу алаттағыны, тиран ба, бір бәлен, Құрандағы Аллан оқысаң, шоршисін, бәрін апар, отқа жағы отат деп атыр, бұна уақытта айтты, тоқтай тұр, деді. Как раз таки, біз Құранды оқу отырмыз, бізде ақымақ емеспіз. Біздің оқыған Құранымыздағы, біздің назарымызға іліккен Құранның өзегінде all merciful God. Өзі Рахман Рахим тұр. That both these aspects necessarily entail a proper relationship between God and man.
Енді осы екі аспектіде дейді. Міндетті түрде дейді. Құдай мен адамның арасында бір дұрыс қарым-қатынастың құрылуына алып келіп соғады дейді. Бұл қандай қарым-қатынас? A relationship of the servant and the servant. Яғни құл мен қожайын, болмаса жандай қожасы мен малайы деген сияқты. Енді осы жерде абдуху дейді, яғни Ашхаду ан ла илаха илля Ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Құдай оның елшісі һәм құлы деп. Соны енді біздің заманда адамдар алып аттағыны, мына құл деген сөз бізге құлдық психологияны туғызады деп бәхәрі тартып кетеді. Бұлар келіспейді. Көке кешіріп қоярсыз. Бұл жерде Құдайға құл болу деген кезде әдем айтады. Нағыз ер азамат дейді. Ар ұятына құл болады, нәпсісіне қожа болады дейді. Болды бітті. Бірақ ауыз сөзбен шешілді. Болмаса осыған ұқсас сөздер. Ер азаматтың белгісі түзде мырза, үйде құл дейді. Оған не айтасың? Болмаса Бауыржан Момышұлын аласыламыз. Тәртіпке бағынған ел құл болмайды. Болмаса Хафизді алайық. Только рабы свободны. Құдайға құл болған, Құдайға құл болғандар ғана құлдықтан құтылады дейді. Енді сол Құдайға құл болмаймыз деп бәрі ана ұялмағыр ұятсыз шалдың құлына айналып кетті ғой. And consequently also a proper relationship between man and man. Так, енді осы нәрселердің бәрін есепке алатын болсақ, онда жаңағы бізге ар ұятыңа құл бол деп отырған ар ұяттың егесі Алла Тағала мен соның ар ұяттың закондарына мойынсынып құл болу арқылы әулиелік дәрежеге көтерілетін адамның арасында бір қарым қатынас орнайды белгілі бір дәрежеде. Соған сәйкес адам мен адамның арасында да енді бір әдемі сыйластық, адами қарым қатынас орнайды. Егер осы ар ұят Құдай деген ұғымдарды жұлып алатын болсаң, онда бітті шаруаң. Ақшасы, атағы өскен, қолына билігі түскен кісілер сені езеді. Міндетті түрде саған үстемдік қылады. Аяғын сенің көкірегіне қойып жүргісі келеді. By a natural necessity, олай болатын болса, табиғи түрде мынандай бір қажеттілік туындайды бұл жерден. These normative relationships entail the law of judgment upon man both as individual and in his collective or social existence. Олай болатын болса, Құдай мен құлдың арасында, адам мен адамның арасында осында қарым-қатынас мәселесінде бұл бір заң, белгілі бір этика нормалар орнайтын болса, онда бұл коллектив үшін де, қоғам үшін де, яғни қоғамның тіршілігі үшін де бір сот жүйесі де болу керек бұл жерде. Бұны не үшін айтып жатыр? Мысалға, бізде заң шығарады, заң пайда болады деді ғой енді. Адам мен адамның арасында бір заң пайда болады. Сен үйтуге хақың жоқ, сен бүйтуге хақың жоқ. Саған кім олай право берді? Сен неге үйтесің ол? Сен үйтуге хақың жоқ сенің. Соның праволарын бәрін қайдан алып жатыр? Оның бәрі тәңірлік әлемнен белгіленді. Моральдық императивтер. Құдайға да сен былай деп айтпайсың, күфірлік болады. Құдайға да сен бүйтіп айта алмайсың, күфірлік болады деп өрде де бір заңдар ойнап жатыр. Құдайдан рахметін күдер үзуші ма? Е, енді заңдар болса дейді, заңдар болса. Заң бар ма? Онда бұзылған заңды тергейтін тағы да бір заң шығады. Мұны түсіне саламыз оп-оңай. Парламентте қазір мұны кеше сайлау болды, депутаттар жиналды. Енді олар заң шығарады.
Солай ғой. Заң шығарып отыр, заң шығарып отыр, заң шығарып отыр. Енді оны ана шығарылған заңның бәрі қолданысқа түсу керек. Шығарылған заңды біреу қадағалау керек, бір қадағалаушы орган болу керек. Прокуратура. Енді атқарушы билік, әкімдер парламенттен келген заңды солай мүлтіксіз енді орындай ма, орындамай ма? Оны біреу қадағалау керек қой, айтпесе ол әкім баралар Назарбаевтың кезінде көрдік қой. Сен заң қайда, закон қайда, прокурор да өзі, сот та өзі, бәрін өзі алған, өз заң шығарып, өздері оны бұзып, өздерін қалаған адамды соттап отыра береді. Бардақ болып кеттік, көрдің ба? Яғни заң бұзылды ма, прокуратура қадағалаттан шақ ұстап алды ма, сот жүйесі міндетті түрде автомат түрде бетіне шығады. Яғни сен сот соттау керек оны. Көрдің, бәрі де логично келе жатыр. Ондай болатын болса, адам мен адамның арасында сен үйтуге хақың жоқ, сен бүйтуге хақың жоқ, неге ол үйтеді? Дедің ба? Міне заң уже тұр. Заң бұзылды ма? Моральдық заңдар, оның да соты болу керек. Логикаға сыйымды ма? Сыйымды. Олай болса, өлгеннен кейін сұрақ жоқ шығар. Шығандай тергеу болмайтын шығар деген дәмені қой дейді. Несін сүй, несін сүйме ер көзіңде, нәпсіңде, ақылыңда, тұр көзіңде. Сынау үшін жаратқан бір ең бар, тексерілмей қалмайсың бір күнінде дейді. Вот мен шәкәрім алды, тақ еткізді, тынды шаруасы. Солай алып келді. Once we have grasped these three points, енді осы үш мәселені егер сіңіріп алсақ, we'll have understood the absolute centrality of God in the entire system of existence. Онда бүкіл тіршілік атаулының бәрінің орталығында, центрінде міндетті түрде Алла деген ұғым, Алла деген болмыс, болу керек деген түсінікті біз оп-оңай қабылдаймыз. Енді бұрынғыдай былқ-сылқ етіп, Құдай бар ма жоқ па білмеймін, бірде былай, бірде былай деген сияқты шайқатып тұрған ескі иманыңды көктемгі күні қыс бойы киіп тоз-тозын шығарған мәсіні ошаққа қалай өртесең, дәл солай ескі иманды алда отқа өртей салды. To a very large extent, because the aim of the Quran did. Егер назарды кеңінен салып бітеп қарайтын болсаң дейді. The aim of the Quran. Құранның негізгі мақсаты дейді. Is man, адам, and his behavior. Және оның поведениесі. Яғни жүріс-тұрысы, мінез-құлқы. Not God. Яғни Құран Құдайды есепке алып тұрған жоқ дейді. Құдайдың өзі ол беріп тұрған дейді. Құдайдың өзі Құран түсіріп отыр ғой дейді. Сен сонда түсіне берсейші дейді. Сен оны дейді, біреуге бар, Құдайдың бар екенін дәлелдеп берген мен саған көрсетемін жерден деп, оған қолданба оны дейді. Сенің мінез құлқыңа, жүріс тұрысыңа қатысты түсіп отыр бұл әңгімелердің бәрі дейді. Сондықтан Құдай маған не айтқысы отыр, мына ит мінезден қайтып құтыламыз. Но дұрыс па, дұрыс емес па деген мәселеге қарай келе жатыр енді. Бұл табиғат дейді. Works by its own laws. Әлемді айтып жатыр. Which have been ingrained in it by God. Бұл табиғаттың 18 мың ғаламның қоршаған ортаның дейді. Бұлардың бәрі Алла Тағаланың олардың ішіне әуелден жаратқан кезінде ендіріп жіберген
Белгілі физикалық заңдар бар дейді. Сондықтан табиғат физикалық заңдармен. Физикалық заңдардың егесі Алла болып тұрады ғой енді. Ол да бір жерден шығу керек қой. Просто так заң өзінен сумаң етіп ашып қойды ғой жоқ жерден. Ол жерде бардан бар қарай өту керек қой. Therefore autonomous. Я олар автономды режимде жұмыс істейді. But it is not autocratic. Бірақ ол автократик емес. Яғни саған мәжбүрлі бірдеңе істетпейді. It has no warrant for its own existence and it cannot explain itself. Бірақ автоном режимде бар биологиялық, физикалық заңдармен Алла нәс дарытқан дейді. Шыр деп автоном режимде жұмыс істеп тұрған бұл табиғат өзінің тіршілігіне өзі гарантия бола алмайды дейді. Яғни өзін өзі мәңгі сүйреп кете алмайды дейді. Және сендер қайдан пайда болдыңдар, неғып тұрсыңдар дегенге біреу сөйлей алмайды. Өзінен ақпарат шығара алмайды, өздерін өзі түсіндіре алмайды. Тек тұр дейді, тұрады, жұлдызға жан дейді, жанат, темір қазыққа қозғалушы болмау орнынан тұрасың сөйлерді, адамзатқа қызмет етіп, ана жердегі адамдар сауда жасағанда, керуендер ары-бері көшкенде, жүргенде, кемелер сауда қылғанда, батыс шығыс, желдік түстікті саған қарап айырады дейді, темір қазық бейшара тұрады сөйлерді, қағып болған солай. Күнге мынандай жылдамдықпен айналасың дейді. Күніге мынанша энергия өндіресің, жердің бетіне жылу шашасың дейді, все, болды. Айға айтады, мынанша күнде айналып шығасың жердің бетін, мынанша уақытта толасың, мынанша уақытта соласың. Саған қарап адамдар айды айырып, егіндерді не керек дейді. Ай бейшара тұрады солай дейді. Бірақ бәрібір сондай бір әмірмен тұр дейді. Бірақ өздерін өздері түсіндіре алмайды дейді. Енді бұлардың мәні шығу үшін тағы бір болмыс керек екен бізге дейді. Так. This lack of rational moral ultimately raises the all important questions of whence it derives its being. Барлық осы заттардың бәрі жаратылып шыққан кезінде дейді. Бәлі өзінің болмыстарын алып шығып жатқан кезде дейді. Жаратылып барлыққа қарай шыққан кез келген болмыс барлық маңызды сұрақтарды көтереді дейді. Бұл қайдан пайда болды, бұл не үшін болды деген дейді. In particular, the crucial question must be answered. Особенно, әсіресе енді осы ең маңызды сұрақтарға ең жауап беруге тура келеді. Why nature and richness and fullness of its being? Не үшін табиғат осыншама болмыстармен байып, неге осыншама аузы мұрына шылқып толып тұр? Бұлардың бәрі не үшін бар болып тұр вообще бізге көрініп? Мен не үшін оның бар екенін біліп тұрмын? Why not just nothing? Неге ештеңе жоқ емес? На ничто емес. And pure emptiness. На бұл бос болып тұра берсе болмай ма? Жұлдызда жоқ, айда жоқ, анау да жоқ, мынау да жоқ. Құр қараңғы кеңістік болып тұра берсе ше. Which is all on chaos, the easy and more natural of the two alternatives. From the Greek through Hegel, it has often been said that nothing is an empty word without any real meaning since there can be no nothing and we cannot imagine it. О, гректерден бастап Гегел бәрі айтып еді дейді. Ештеңе деген сөз ол бос сөз. Оның ешқандай да мағынасы жоқ. Себебі біз оны ешқашан ойлана алмаймыз дейді. Не үшін оны ешқандай елестете алмаймыз? Себебі ол жоқ болса неменесін ойланасың дейді. Сондықтан дүние тек қана барлықтан тұрады. Дүние тек қана барлықтан тұрады дегенді айтып жатыр. Тек қана бар, барлық. Бос жер жоқ. Тұтып тастаған дейді бар нәрсемен. Сондықтан да
Senin miyine eş kaşan da tınştığı yok. Adamın subyektinin miyine, sanasına nem salmak salıp durun. Anau ne, anau ne, anau ne, anau ne, ol ne işin, ol ne işin gerek, ol ne işin gerek, ol ne işin gerek, öz kete verip. Bunun bəri, bər bardı dağını, ucud, vacibül ucud, yani mindetti bolmuş, bar boluğa mindetti bolmuş degen, absolutti barlık, absolutti bolmustan bunun bəri şıktı deyip. Енді сұрақ қоямыз дейді, nothing-ға қатысты, ештеңе дегенге. Олай болатын болса, барлық бар дедік, е? Барлықтан бәрі өсіп шықты. Бәрі шығып атыр, шығып атыр. Барлық әлем неге бар болып көрініп, уақыты күн толғанда қайтып кетіп қалып атыр. Тағы да шығып атыр, тағы да шығып атыр. Абстракциясы да шығып атыр, басқасы да шығып атыр. Жаңа сөздер ойланып табылып атыр, жаңа бір теориялар ойланып, бәрі кіріп атыр мына жерге. Олай болатын болса, барлық болатын болса, жоқтықта бар ма дейді? Жоқтык жоқ дейді. Жоқтык деген нәрсе ол тек адамның психикасына ғана жайғасып алған қараңғы надан түсінік дейді. Болды. Жоқтык деген нәрсе жоқ. Ол адамның психикасына кіріп алған тас қараңғылық надандық. Соны ғана жоқтық дейміз. Енді бұны қалай түсіндіреміз десең, профессор тұрады. Свет сөндіреді. Мысал десе. Мен бармын қазір. Бір-бірімізді көріп біліп тұрмыз. Ручканы көріп тұрсың. Бар ма? Бар. Сотка бар ма? Бар. Кітап бар ма? Бар. Маркер бар ма? Бар. Енді бәрі жоқ болады қазір. Болып осыны түсіндіреді. Яғни Шанжархан жоқ болып кеткен жоқ, жарық сөніп қалды деп отыр. Сондықтан нердегі айтайын деп отқандары. Барлық бар ғой жағы. Уәджибіл үджуд. Құранда мен Алламын, құл хуаллаху ахад, Аллаху самад деп бізге сөйлеп тұрған. Мен Алла деп айтындар деп тұрған. Мәңгі әуелден бар барлық. Соның сифаты не деген кезде, білмей қойын дойықтың сифаты. Бір сифаты нұр дейді, жарық дейді. Яғни, сен барлық әлемінен, сана сезіміне, психикаңа, иләхи бір ілімнің, жарығы сәулесі түсетін болса, мына сана сезімге жарық дарыған кезде, жағы іштегі кірді шығарсаң, түседі хақтың сәулесі. А, келді. Жүректің көзі ашылса, адамзаттың хикмет кеудесі. Қалай сенің санаңа сәуле түседі, бұрын сен жоқ деп есептеп жүрген нәрселердің бәрі бар бола бастайды. Ойбай, мен соныше, сол кітапты оқығанға дейінше сонда нәрсе бар деп вообще ойламаппын. Вообще жүре бергенмін ғой мен ше, ақмақ болып ше, сол жерде сен. Алғаш рет соны естіп таңғалдым. Оказывается, сондай. Оказывается, бәрі бар екен бұрыннан. Жоқ ештеңе жоқ екен. Солай болып бітті, кетті, мына жерге алып келді. Мынау сол ойды айтылып жатыр бізге. Сондықтан Алла жоқ, періште жоқ, анау жоқ, мынау жоқ, әділдік жоқ, соған сен жүрсіңдер ма? Ондай нәрсе сказка деп олады деп жүрген адамдардың бәрін де кешіріп қоярсыз. Олар жоқ емес. Просто сіздің психикаңызда қараңғылық плотно орын тепкен. Дұрыс айтатын, Алпамыс деген арыстың божбаны отыр мына жерде. Москвада бір философтар сабақ өтеміз деген 300 бір бәлемін теңгенім. Бір сұрақ қоямын, сол сұраққа кім жауап береді, соны тегін оқытамын деген Москвадан.
мына арстың бож баланы тұрғанда айтқан, давай мен жауап беремін деген. Оған бүкіл СНГ-дан жаңа философия үйренеміз дейтін білгіштер қатысқан. Философияны үйренудегі мақсат не? Философияны біз не үшін оқимыз, үйренеміз? Кім жауап береді деген? Бәлем бай, 100 адам қатысты. Философия анау үшін керек, философия мынау үшін керек деп оттаған ғой, орысы бар, жағы, татары бар, башқұрты бар, жағы, Қытай сықтайлары. Сонда алпамыз тұрғандағыны сақ еткізген ғой жауапты. Таңғалған ғой Москвада профессор. Алла, Алла, сен Қазақстаннан жазып отырсың ба? Қай жерің жігітсің? Жымкент, оның айыр арыс. Нелсің, божбамын? Все, бол, в общем, шляпым шештім деген ғой. Сөйтіп, бұл балаға философияны тегін оқитын путевка берген. Сол алпамыс деген баланың ойнақ шығып отқан себебі сол жерде. Яғни жоқ нәрсе жайлы сен ештеңе ойланамайсың. Сен бір нәрсе жайлы ойланасың ба, бұл демек ол бар. Сондықтан анау жоқ, мынау жоқ дейтін адамдардың бәріне кешіріп қоясыз. Сіздің санаңызда сәуле жоқ, просто түсінесіз бе? Сәуле жоқ. Сіз ол негізгі жарық шығатын ғайыптағы геспен ол генератор мен сіздің араңызда просто байланыс жоқ дейді. Болды, бітті сонымен шаруасы. Енді бұлар кіммен салыстырамыз дейді. Like a child for whom toys are given and therefore somehow necessary дейді. Мына қоршаған ортаны табиғатты ғылымның күшіменен зерттеп, құдаймен іші жоқ адамдарды дейді. Ойыншыға көп әкеп береді ғой әке-шешесі дейді. Еле болмаса сотқа әкеп береді ғой балаға дейді. Сол сотқының ішінде ойынға кіріп, болмаса бір әдем ойыншықпен ана қатты ойнаған кезінде ойыншықпен ойнап отырған бала ойыншықты ғана көреді да, ойыншықты әкеп берген ата-анасын ұмытып кетеді ғой дейді, білмей қалады ғой дейді. Бар ма, бар, болды, бітті дейді. Тура сол сияқты болып қаласың сен дейді. Яғни кез келген нәрсені жасап зерттеп отырған кезінде ол саған дейді, бұл не үшін бар, басында қайдан шықты деген сұрақты автоматты түрде туғызу керек саған дейді. Егер бүйтіп туғызбайтын болса, онда I'm sorry дейді. Сен түбі қараңғылыққа қарай кетесің. Енді оны жақта ертең оған өмірім жетпейді екен ғой, көп екен ғой әңгіме. Ертең осыдан тағы да бір азмаз бір екі рет оқимыз, болды, сол жетеді сендерге. Келесі жылдың рамазан айында сосын бірақ оқимыз. Соған дейін осы сағыз қылып шайнап жүресіңдер, осы 25 күн тыңдағандарыңды. Дұрыс айтады мұны, тьма это отсутствие света деп естіген бар, соны жаңа түсіндім дейді. Иә ана, бұл дүниеде зұлымдық бар ма десе, біреу бар депті, қарасай депті, осындай осындай депті. Сөйтсе Эйнштейн деген бір студент тұрыпты дағыны, зұлымдық деген это жаңағы отсутствие божьей любви депті. Құдайдың мейірім махаббаты, жаңағыдай мейірім махаббатын сәулесі кеткен кезде ол жерді қараңғылық басады деп айтатын себебі сол. Қой, мен кеттім, шақырып жатыр, мен ауызашарға баруым керек. Әне, азан шақырып отыр бізде. Ошым, мына кітаптың бір жарым ақ па, екі бетін ғана оқыдық қой. Оның түбіне жете алмайсың. Өздерің кейін алып оқи бересіңдер ғой.